Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы, студияда Мейрамгүл Салқынбаева. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легімен таныс болыңыздар. Нұр Отан партиясының 20 жылдығына орай ұйымдастырылған 18-ші съезінде партияның 2030 жылға дейінгі бағдарламасы қабылданды. Съезге 1000-нан астам делегат қатысып, партия саяси кеңесінің құрамы жаңартылды. Қарағанды өңірінің үздік тарихшылары өз арасынасты рухани жаңғыру және ұлы даланың жеті қыры форумының аясында ұйымдастырылып отырған байқауда 43 ұстаздың еңбегі қаралды. Шахармызда Кёкушинкай каратэден балалар арасындағы 5-ші республикалық чемпионат жалауын көтерді. Жарысқа еліміздің барлық аймақтарынан 2000-нан астам спортшы қатысты. Нұр Отан партиясының 20 жылдығына орай ұйымдастырылған 18-ші съезінде партияның 2030 жылға дейінгі бағдарламасы қабылданды. Съезге 1000-нан астам делегат қатысып, партия саяси кеңесінің құрамы жаңартылды. 10 жылдықтың 10 мақсаты атты бағдарламада негізінен әлеуметтік мәселелермен қатар білім, экономика, бизнес мәселелері қамтылды. Съезде айтылғандай, халықтың әлеуметтік жағдайын жақсарту мақсатында ұлттық қордан қаржы бөлінбек. Бірінші шілдеден бастап бюджеттегі қызметкерлердің жалақысы көтеріледі. Мұндағы басты мәселе көпбалалы аналардың жағдайы көбірек талқыланды. Енді жалақысы ең төменгі деңгейде көпбалалы отбасыларға 21 000 теңгеден беріледі. Президент үкімет пен әкімдерге ауылдағы көпбалалы отбасыларға жеке квота, грант пен микрокредиттерді бөлу тапсырды. Текущем году на социальную сферу направляется более 45% от всех расходов республиканского бюджета. В то же время у нас обозначились определенные диспропорции, ряд проблемных точек в социальном блоке. В этой связи я принял решение о выделении средств из Национального фонда на повышение качества жизни и благосостояния наших граждан. Нұрсұлтан Әбішұлының айтуынша жол мәселесіне қатысты 350 миллиард теңге бөлу қажет. Оған қоса әкімдерге тұрғындармен жылына бірнеше рет кездесу керек деген ескертті. Сондай-ақ ұлттық қордан халықтың өмір сүру сапасын жақсарту мақсатында бөлінетін қаржыны үкімет дұрыс жүйеге келтіру керек. Нұрлы жер бағдарламасы аясында 40 мыңнан астам жалдамалы пәтер салынып, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен 2% үй алу механизмдері енгізілуі тиіс. По моему поручению партия провела анализ проблем, особо волнующих сегодня наших граждан. Они, вот они. Вопросы повышения детских пособий, улучшения положения многодетных семей, обеспечения жильем, модернизации социальной инфраструктуры и другие очень важные для каждого гражданина задачи. Елбасы сонымен қатар қала мен ауылдардың арасы алшақтамауында атап өтті. Енді ауыл ел бесігі жобасы қабылданып, оған 2019-2021 жылдарға 90 миллиард теңге бөлінбек. Олардың басым бөлігі тұрмысы төмен көпбалалы отбасыларға беріледі. Осы мақсатқа алдағы 7 жылда қосымша жыл сайын 50 миллиард теңгеден бөлінеді. Тұрғын үймен қамтамасыз ету, білім беру және денсаулық сақтау салаларын жақсарту бойынша жұмысты оңтайландыру қажет. Бұл съездегі бір жаңалық, партия кеңесінің құрамы қайта жасақталды. Ол кеңеске жерлесіміз меценат қоғам қайраткері Бекзат Алтынбеков те енді. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды өңірінің үздік тарихшылары өз арасынасты рухани жаңғыру және ұлы даланың жеті қыры форумының аясында ұйымдастырылып отырған байқауда 43 ұстаздың еңбегі қаралды. Оның ішінде үздік деп танылған жеті қатысушының жұмысы іріктеліп, шешуші мәреге жолдама алды. Білім басқармасының ұйымдастыруымен болып жатқан шарада тарихшылар сайысынан бөлек түрлі семинар-тренингтерде өтті. Үздік тарихшыны анықтайтын ұстаздар байқауына Айдос Жанат сонау Балқаштан аттерлетіп келген. Жылдар бойы жиған біліктілігі мен білімін қанжығасына байлаған қатысушы жеңістен үмітті екенін айтады. Осыған дейін қалалық аудандық сайыстарда жүлделі орындарға ие болып жүрген ол, енді облыстық жетістікке жетсем дейді. Ұмыт болған тарих тереңдерін қайта жаңғыртуды көздейтін азамат бала күнінен ата жұртының тарихымен сусындап өскен. Осы ұлы даланың жеті қырына байланысты және тарих, осы Қазақстан тарихына өздерінің қосып жатқан үлестері, оның Қазақстан тарихының насихатталуы бүгінгі келер ұрпаққа жаңа форматта елбасымыз айтқандай ұлттың ұлық мұраларын насихаттау жолында қызмет жасау үшін осындай үлкен жобаға қатысып жатырмыз. Енді барша қатысушыларға сәттілік тілеймін.
Осымен үшінші мәрте қатарынан өткізіліп отырған сайыс бүгінде дәстүрге айналған. Жылдан жылға қатысушылар саны артып келе жатқан шараға биыл 43 жұмыс келіп түскен. Соның ішінде 7 адамның еңбегі шешуші кезеңге лайық деп танылды. Мұндай сипаттағы байқаулар мамандарға жаңартылған білім мазмұнын терең тануға жағдай жасайды, дейді ұйымдастырушылар. Ерекшелігі бұл форумның Қарағанды мемлекеттік Ермей Арсланұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің тарих факультетімен бірігіп сабақтастық. Бірлескен бұл форум болып отыр. Бұл форум студенттер мен мұғалімдер арасындағы қарым-қатынас қазіргі мынау таңдағы жаңартылған білім мазмұны бойынша біздің мынау студенттер мен мұғалімдердің арасында қазіргі практикада қалай еніп жатыр, критериалды бағалау, қысқа мерзімді жоспарда қалай жазу, сол бойынша бірлескен секциялық отырыста үлкен тақырып қозғалады. Ұлт тарихын ұлықтаған ұлағатты ұстаздар додасы ұлы даланың жеті қырынан сыр шертетін көрмемен жалғасты. Сонымен қатар шара барысында Қазақстанның белгілі мәдениет және тарих қайраткерлері дәріс оқыды. Аягөз Тұрсынбай, Аман Қожанов, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының полиция департаментінде алғыс айту күні аталып өтілді. Дөңгелек үстелде Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері қатысты. Келген қонақтар толеранттық, бейбітшілік және келісім мәселелерін талқылады. Дөңгелек үстел отырысын Қарағанды облысы полиция департаменті басшысының орынбасары Қайыркен Әлиев ашып, өз сөзінде алғыс айту күні еліміздегі бейбітшілік пен келісімді дәріптеу мен нығайтуда әрбір қазақстандық атсалысу керек екендігін баса айтты. Бүгінде құзыретті орган сапында 30-дан аса ұлттың өкілдері қызмет етеді. Шара барысында Қазақстан халқы ассамблеясында өкілдері сөз сөйлеп, қоныс аудару жылдарындағы оқиғаларын еске алды. Барлығы да қазақ халқына өз алғыстарын білдірді. Қазақ халқы қоныс аударып келген өзге ұлт өкілдерін бауырына басты. Кішкентай сәбилерді өз баласынан кем қалмай тәрбиеледі, аяғына тұрғызды. Мұндай өмірлік оқиғалар өте көп. Қазақтардың қонақжайлығын білеміз, Дархан даласындай көңілінің кеңдігін ерекше құрметтейміз. Осындай киелі жерге біздің де тұрақтауымыз үлкен қуаныш. Дөңгелек үстел барысында қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздіктің сақталуы жолында өз міндеттерін атқарып жүрген полиция қызметкерлері мемлекет үшін көрсетер игілігін атап өтті. Жиын соңында полиция департаментінің басшылығы келген қонақтарға алғыс хаттар мен сыйлықтар табыс етті. Айжырқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алғыс айту күнін атап өтуге байланысты облыстық тарихи өлкетану музейінде этномәдени орталықтардың қатысуымен «Бір ел, бір тағдыр» атты кездесу диалог өтті. Іс-шара елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тек мемлекетімізде ғана емес, әлемде де келісім мен бейбітшілікті нығайту саясатын барынша толық қамту мақсатында ұйымдастырылды. Атаулы күннің негізгі алғышарттарының бірі өзіңнің тарихында есте сақта және мақтан ет. Жас ұрпақты қазақстандық қоғамның тарихы мен мәдениетін құрметтеуге, сондай ақ Қазақстандағы этносаралық бейбітшілік пен ұлтаралық келісімді нығайтуға үйрету. Шараға Сұрапыл жылдары аймағымызға қоныс аударған халықтардың ұрпақтары, қоғам өкілдері мен студенттер қатысты. Жиналғандар халықтарды Қазақстанға жер аудару атты деректі фильмді тамашалап, артынша өз ой-пікірлерін ортаға талқылады. Осы қазақ елі қазіргі таңда біз көп ұлтты мемлекет болып саналамыз. Сол ұлттардың бәрі осы Қазақстанға әртүрлі жағдайларда келген. Біреу өзі келген болса, біреу күшпен әкелінді. Біреу мысалы айтпайды, айнан етпейтін үшін де оятып алып келіп, осы вагондарға салып қазақ еліне әкеліп тастап кетті. Шахарымызда Кёкушинкай каратэден балалар арасындағы 5-ші республикалық чемпионат жалауын көтерді. Бұл жарыста еліміздің барлық аймағынан жұмылдырылған 2000-нан астам спортшы бақ сынады. Екі күнге созылған додада оғландар 61 түрлі салмақ дәрежесінде өз ара кім мықтыны анықтамақ. Кёкушинкай каратэден жасөспірімдер арасындағы чемпионаттың алғашқы күнінде татами төрінде 5 пен 9 жас аралығындағы балалар бақ сынады. Жарыста 32 ел салмақ дәрежесінде өнер көрсеткендердің қатарында Болат Санжар да бар. Ол аталмыш спорт түрімен айналысып жүргеніне 2 жылдан астам уақыт болған. 7 жастағы спортшы аз уақыт ішінде көптеген белестерді бағындырып үлгерген. Санжардың айтуынша, бұл спортты ол қатты ұнағандықтан таңдаған. Талдықорған қаласының тумасы бұл турнирде жеңімпаз атануға үмітті.
дайындығым жақсы. Бүгінгі турнирді жеңгім келеді. Кеншілер шахарының кубығы сарапқа салынған турнирге кілең мықтылар жұмылдырылды. Чемпионаттың екінші күнінде ересек жастағылар сынға түсті. Қарағанды облысының Кикушинкай каратэ филиалының директорының айтуынша, жарысқа қатысушылардың саны жыл санап артып келеді. Сондай-ақ ол аймағымызда бұл спорт түрі қаншалықты дамып келе жатқандығына тоқталып өтті. Кикушинкай каратэ в Карагандинской области на данный момент. Жалпы айтар болсам, облысымызда бұл спорт түрі жақсы дамып келеді. Бүгінгі таңда каратэдің дәл осы түрінен 3000-нан аса бала шұғылдануда. Каратэ спортынан республикалық және халықаралық турнирлерде топ жарып жүрген спортшыларымыз да аз емес. Ал бүгін жарыс осымен 5-ші мәрте өтіп отыр. Жыл сайын қатысушылардың саны да артып келеді. Ол әрине бізді қуантады. Барлық спортшыларға сәттілік тілеймін. Кикушинкай каратэнің ең қиын және қатал спорт түрі болып саналатындығы көпшілікке мәлім. Бірақ бұған қарамастан бұл спорт үлкен қызығушылыққа ие, әсіресе балалар арасында. Кеншілер қаласында ұйымдастырылған додада жеңімпаздар кубоктармен, медальдармен және грамоталармен марапатталды. Өткен жылы дәл осы бәсекеде солтүстік Қазақстан облысының каратэ шеберлері мықты деп танылса, биылғы жылы кім басым болатынын турнир шешеді. Айдар Дөренұлы, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.